Журналистер дұрыс ақпарат жеткізбепті. Екібастұздың жағдайын әлемдік катастрофа деп бағаламайтынын айтқан вице-премьер Роман Скляр тілшілерге ренжулі. Айтуынша, жылусыз қалған Екібастұздың жайын журналистер тым әсірелеп жіберген. Такой вот вселенской катастрофы, чтобы весь город замерз. Қала түгел қатып қалды деп, әлемдік катастрофа жасауға келін кіремейт. Жаураған Екібастұз деген сөз бұл жағдайда үш ауданға қаратылып айтылған. Ия бұл өте көп, 5100 пәтер, 13000 тұрғын, 7-10 күн шамасында әртүрлі мезгілде, 149 үйді бірден жылу тоқтатылды. Артынша 79 пәтерді қайта қосты. Сондықтан қала түгел қатып қалды деу артық болады. Таңнан қара кешке дейін жүрдім, тіпті құбырларды ауыстырып, әр пәтерге жылу жеткізу процесінің басығасында болдым, дейді Скляр. Төтенше жағдай кезінде Екібастұз қаласында 15 жылыту орталықтары ұйымдастырылғанын да айта кетті. Бірақ азаматтардың көбі үйлерінде қалуды жөн көрген, себебі бұл уақытта ондағы жылу радиаторларын ауыстырып жатыпты. Роман Скляр Екібастұздың жылу жүйесі әбден ескіргенін тағы бір мәрте қайталады. 30 жылдан бері ауыстырылмаған құбырлар да бар. Ал Екібастұздың жылу жүйесін жыл сайын жаңғыртуға шамамен 12 миллиард теңге қажет, дейді бірінші вице-премьер.